14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Сырым қалайсың? Шүкір, аман жүрсің, жақсы. Сырым әуес хан. Айтқанын істейтін, істегенін айтатын журналист. Аға, не ғой? Жұс қайдан өрсіз ба? Бұл да. Ой, жақсы болды. Оның апарамыз ғой. Жақсы болды. Қалай, жақсы ба? Жақсы. Ой, жағдай бүгін қиын болып тұр жұрта. А? Жайшама тастыма не оқпады? Мына жұмыстан басқын сөйлескен, біраз күн бұрын келіскен, байлап беретін беріп табырғандай ақсылар түскен ғой. Андай ақсылар? Иә. Соның арқасы ғой бәрі. Басекеңді майлап нетіп жаңағыдай бәрін кесіп вроде уәде беріп кесіп қолымды қой қызметін көтеремін міне биіктетемін деген ғой. Ендігі бүгін нұреке кішкене қоя тұр осы қызметіңді істей тұр дейді. Соған настроением көңіл күйім кішкене түсіп болмай тұр. Соған түсіп тұр иә? Иә. Оның осы қазір бірдеңесі болар. Е, сен келгенің жақсы болды айтпақ. А? Не оқыды? Мына балам бірдеңе қыласы болды. Бірдеңе қылғаныңыз? Бірдеңе қылғанда бүгінше қасыңа алып жүресің ғой, мына оның үстіне үйде ешкім жоқ, жеңгең Турцияға кеткен ғой. А, алда кетіп қойды ғой? Иә, иә. Жұмыстарымен. Соны бүгінше енді бір жақсылығың болсын, қасыңда бір кішкене алып жүре тұр. Так, бізде жұмыс. Иә, бопты, иә, біз айтып сен не қылмақ едің? Біз неше күн болсын? 7-8-лерде келемін ғой, бұйырса. Иә, оған дейін бізде кешігіп қаламыз ғой. Ассалаумағалейкум ағайын, сіздермен бірге сол баяғы сырым сорри бағдарламасы. Сол баяғы сырым әуесхан. Біздің кейіпкеріміз левый деген сөзді жиі қолданады. Ал осы левый деген сөз қайдан шыққан? Баяғыда бір кісі айтып қой, көшеге шығып адамдар деп айғайласаң, көшеде жүрген көпшіліктің көбісі көңіл білмей өте беруі мүмкін. Бірақ ұрылар десеңіз елдің барлығы мойнын бұрып қарайды деп. Шындығында бұл сөзіңде жаны бар. Ұрлық деген не? Ұрылар қайдан пайда болады? Кейде біздің өзіміз байқамасақ та сол ұрлықтың бір кішігірім түрлерін жасап жүрмейміз бе? Бүгін осы сұрақтарға жауап іздеп көрейік. Сіздермен бірге сырым сорри бағдарламасы. Мына қуаныш қойды мұрлаған, күмәнді. Не жеп отыр мынау? Жеген нәрсені не болса да турап жейді ғой бұл. А турау үшін пышақ керек қой. Пішене қазір өтірік қазір сол пышақты ұрламаған адам болса пішене жеп отыр ғой. Бағана сол пышақ ұрлаған кезде алманы жеп жеп қазір сол ешкім біліп қоймасын деп пішене жеп отқан шығар. Не қарады ананың астына? Қуаныштан басқа кім ұрлайды? Жұмысқа келгеннен бастап ұнамайды маған. Телефон істемей тұрған қаншай ел. Ешкім жоқ. Не бар мына? О, мына пышақтар мықты пышақ екен. Жалпы бірдеңені кесуге немесе қалтаға салып жүруге жақсы екен. Бұны сұрап алатын болсаң бір арым бар еді ғой, қандай еді өзі? Жүзі өтпей қалатын ба еді сондай? Сол себепті бұны ақырын білдіртпей еткізу керек. Не істеп отырсың? Ештеңе. Қалай ештеңе? Ештеңе істеп отырған жоқпын. Көріп тұрмыз ғой мынаны, ақ гүлдің сабағы ш оны кім алды? Ай, ол неге ұрсат сабатсың? Шығар, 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 шығар. Ұрлап алыпсың ғой. Енді ол ырым ғой, гүлді ұрлап алмасаң өспейді дейді ғой сабағын, сондықтан кішігірім алып апарып ексем ба деген. Қандай ырым? Қайдан шыққан ырым? Біздің өзіміздің салт дәстүрімізде сондай бар емес пе? Ол заманда бұл заман қазақтың дәстүрінде ұрлау деген болмаған ғой. Ой, ырым ғой ол. Ондай ырым жоқ, ол дұрыс емес ырым ол. Кім айтты? Қазір тұра тұршы. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Бір минут уақытыңыз бар ма аға? Айта беріңіз. Ана бір сұрақ болып тұр да, адамдар осы бір кейде гүл пышақ ұрлап жатады ғой, ырым жасап.
гүлді былай алса солып қалады дейді сұрабасаң, пышақты сұрабасаң бір зиян тиеді деп жатады, сол қаншалықты рас? Ұрлап жатады ғой. Енді ұрлық. Қанат имам. Әр сөзі қанаттандырады. Негізінде шариғат бойынша дұрыс емес нәрсе ғой, жалпы ұрлауға болмайды. Бірақ ырымның да үшке бөліп қарауға болады да, бірінші. Ең бірінші ырым бұл жаңағы діннен келген ырым болуы мүмкін. Екіншісі салт-дәстүр өзі. Ежелден келіп жатқан бір адам. Бірақ дұрыс ырымдар, бір. Жоқ, бірінші исламның өзі ырымы дұрыс ырым да ол. Шариғат бойынша ешқандай проблема жоқ. Екінші адамдар өздері былай бұрыннан ежелден бір қайталап келіп жатқан нәрселер де. Бұл нәрсені шариғатқа қараймыз. Одан кейін үшіншісі адамдар осы заманда ойдан шығарған ырымдар. Осы үш топқа бөліп қарауға болады да. Сол себептен осы үш топтың қайсына жатады? Шариғаттан болса, пайғамбарымыздың сүннетінен болса, оны шариғат дін қолдайды. Одан кейін жаңағы шариғат салт-дәстүрге қойды. Салт-дәстүрде дұрыс нәрселер дұрыс болып табылады да, дұрыс емес нәрселер жаңағы дұрыс емес болып табылады. Сол кезде осы жерде ұрлық жасау шариғат бойынша тыйым салынады. Құранның, яғни әмірімен, пайғамбарымыздың сүннетімен тыйым салынғандықтан біз одан аулақ болуымыз керек. Ол сұрап алу керек. Яғни біз бір адамнан оны ұрлап алғаннан көрі затты алсаңыз, егесінің рұқсатымен ғана алыңыз. Жақсы. Үлкен рахмет, Алла разы болсын. Жақсы. Қысқасы біліп келдім мен. Ешқандай да жаңағы сен айтқандай ырым-бырым деген нәрсе дұрыс емес екен ол. Ол жаңағы гүл ұрлауға да пышақ ұрлауға да ырым деп болмайды екен. Оны реті келсе дұрыстап иесінен адам ұқсап барып сұрап алу керек екен. Ой, енді мен бір жиенді кеткен екен. Біздің нағашылардан сөйтіп алып жиенді кеткенде тұрған не бар екен мында тұрған? Жиенді кеткен? Иә. Сонда дәстүр деп тұрсың ғой сен. Енді солайдан айтады ғой, ойладым ғой. Ондай болмайды ол. Сен ол нағашында түр-түр бар айналайын. Ертең сен нағашыңнан бірдеңе ұрлаймын деп үстінен арыз жазса не қыласың? Ертең нағашың банк десе сен банкті ұнайсың ба сонда? Жиенді кетті ме екен деп? Нағашың жақсы болса сұрамасаң деп білмеймін саған ол. Қырық серкеш дегенде естідік, ат мінгізеді тай береді дегенде естідік, ойбай ұрлапты дегенде естімедік қой тегі. Қайдан шығарасың е дәстүрдің барлығын? Екінші үйтпесе ме, түсіндің ба? Жақсы. Байқа маған. Айыптаймыз. Ренжімеңіз. Ертең аптаның аяғында сырып болса тағы не істейсің? Ты сырым да? Сен неғып келдің? Ты сырым? Аха. Сырым стори снимаешь? Я сырым стори. Я знаю, куда попал. Подожди. Өтірік айту мен ұрлық бір-бірімен өте тығыз байланысқан. Көбінесе ұрлық жасайтын адамдар өтірік айтады. Осы кезде бір оқиға еске түседі. Баяғыда бір кісі әрі ұрлық жасайды екен, әрі өтірік айтады екен, және тағы да басқа бір қылмыстарды жасайды екен. Сол кісі бір күні имамнан сұрапты. Менің осындай қылмыстарым көп, күнәларым көп, барлығын бірден қоя алмаймын. Соны күнәларымды қою үшін не істем болады деген ғой. Енді ең құрыса біреуін қояйын деп. Сөйтсе жаңа имам айтыпты. Сен өтірік айтпа деп. Әрбір апыр топыр жүріп кеттіңдер. Бір бағдарлама сұрамайтын болдық қой, сырым сұрай деген. 17 миллион халық күтіп отыр ғой мына жақта. Өй! Мына камерада кетіп қалсың, бері кел. Болды ма, солақ па деп жаңағы. Өй, солақ деп. Е, онда оңай екен ғой, ол өтірік айтпасам басқа қылмыстарымды жасай берсем оңай екен ғой депті. Сөйтіп жақсы деп өтірік айтпайтын болыпты. Содан келесі күні бүкіл бақанын алып, жасағын, бүкіл қару-жарағын барлығын асынып, барынтаға ұрлыққа шыққан ғой. Енді шығып бара жатса көрші сұрапты, қайда барасың деп. Сол жерден қайтадан үйге қайтып кетті ғой. Ұрлыққа деген сөзді айта алмайды ғой, өтірік айта алмайды. Сол сияқты негізі адам өтірік айтуды қойса, біршама зиян тоқтайды екен. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассаламның айтқан сөзі бар. Мұсылман адам қандай амал жасаса да, қандай күнә жасаса да, ешқашан өтірік айтпайды деген. Сондықтан өтірік айтпаңыздар. Так. Ана баланың қолы сұғанақ екен, ә? Бүгінгі күні гүлі кетті, гүлді ұрлады, пышақ ұрланды. Нақша ұрланды, ә? Пышақ партмайдан табылмады. Қазір көрейікші. Мына соны сұмбайсың, ә? Күмәнді зат көп екен. Құдай өзі кешірсін, ақтару керек болды ғой біреудің затын. Ух ты, аңғыра. Аңғыра. Партмен деп пышақты осы жерден табылды десе. Не істе болды енді болған?
Мен оны қуаныштан көріп жүрмін. Қойға. Ау. А? Сен жүріңіз де. Тұрстық қой, жасыма. Сен жүріңіз. А, жай, жай. Мен істім ба деген оны? Әкесіне қалайтым. Ассалаумалейкум, сырым қалайсың? О, вайым сала. Аллашымыздың қаласы тақсығымыз қажетті. Жақсы, бала қалай? Сіздің балаңыз ба? Иә. Былай балаңыз жақсы, бүгін енді біраз бірге жүрдік қой, бірақ сізге айтатын бір мәселе бар аға. Сол балаңызбен ары бері жүріп біраз нәрсе байқадық қой, сіз балаңыз сізге тартпаған ба бір? О, дұрыс айтасың. Оның мінезі маған тартқан, бойы шешесін тартқан ғой. Шешесі әдемісеген, аққұбаса өзі, бойшаң. Мінезі тартқан дейсіз ба? Бірақ сол мінезіне байланысты әңгіме болып тұр ғой сол. Бүгін енді балалармен жүріп біраз байқадық, енді көңіліңізге тимесін, енді былай жаман бала емес қой, бірақ қолының сұғанақтығы бар сияқты ғой аға. Сұғанақтығы бар? Иә, иә. Енді бүгін ана бір біздің осы офистегі бір гүлдерді ұрлаған, жаңағы пышақ ұрлаған, ақша ұрлаған жерден ұстап алдық аға. Шынымен айтып тұрсыңдар ма? Шын айтып тұрмыз аға, енді сізге өтірік айтып не қыламын, маған көршіміз сол. Өзім мынандай біздің әулетті болмаған ғой, сен не айтып тұрсыңдар? Солай болып тұр енді аға. Мына жерін ағаштан тартып кеткен ау деймін, бізді кімге тартады енді басқа? Үйтіп айтуға да болмайтын шығар енді, бірақ енді бірдеңе қылу керек аға. Жоқ, мен мынандай сұмдық бірінші рет еттім, өтірік шығар мынау, мына қазынап тұрған жоқсыңдар ма? Енді сол масқара болып жатырмыз аға. Мына шешу керек мынаны бір нәрсені, мен мынаны сұмдық қой. Соны шешетін менде бір ой бар аға, мына енді біз асыларда істейміз ғой. Имамдар солардан сұрау керек шығар аға, менде бір ой болып тұр, негізі бір ой бар. Соны сізге айтайын қазір. Осы кішкентай баланың ұрлық жасаудың... Әлия Төлегенова, үй тоналса жұбататын психолог. Бірден бір себебі ол кішкентай кезіндегі мейірім болсын, не болмаса көңіл бөлішілік болсын, махаббатты ала алмаса, ол осы ұрлық арқылы толық тұрып тұрады екен. Және де ең бастысы осы ұрлық жасамаудың алдын алу үшін ол балаңызға ең біріншіден оның тікелей қажеттіліктерін анықтау қажет екен. Мысалы, ол қандай нәрсені қалайды, не нәрсені жасауды жақсы көреді. Не болмаса жаңағы қандай тағам болсын, кинофильм болсын, тағы бір әңгіме барысында болып тұратын қандай тақырыптағы әңгімені қалайды. Қажеттілігін анықтап, сол қажеттілікті мүмкіндігіңізше өтеу керек екен. Себебі неге десеңіздер, егер өз ата-анасынан ол бала жаңағы мейірім махаббатты ала алмаса, соны басқа нәрседен, ұрлықтан, не болмаса жаңағы басқа дөрекі жаман адамдар, жаман мінезді адамдардан алуы мүмкін. Не болмаса қазіргі таңда өршіп бара жатқан жаңағы жат ағымдағы адамдар тарапынан сондай бір мейірім көрсе, сол адамдардың идеологиясымен кетіп қалуы мүмкін. Ассалаумалейкум. Мынау менің Нұржан деген көршім. Бүгін сізге келіп тұрғанымыз мынандай бір оқиға болды да, бұл кісінің баласы бір ұрлықпен соғып қалды. Енді әртүрлі ұрлықтар, соның ішінде енді бір өте ірі ұрлықтар да болып қалды кішігірім. Сол енді бұл кісі енді әлбетте өзінің баласын ешкім ұры болсын демейді ғой, ұры болсын деп тәрбиелемеген, үйтпеген, қайдан шыққанын білмей жатыр. Бұндай кезде жалпы қандай әрекет жасау керек? Баланың бойында бір ұрлыққа деген бейімдік пайда болған кезде шариғатымыз не дейді? Бұның себебі неден болады? Қалай әрекет жасаймыз, соны сұрайық деп едік қой. Бала ешқашан айтқанды тыңдамайды екен. Істеген нәрсені көргенді істейді. Яғни ана көріп, былай біз не істейміз, сол нәрсені алып істейді. Сіз қанша оған уағыз айтсаңыз да, қанша түсіндірсеңіз де, ол мүлдем ол нәрсені тастап кетпейді. Себебі ол сізден нені көріп жатыр, соны көреді. Мысалы, темекі шегетін адамдардың балалары темекі шегеді. Мен көріп жүргенім жалпы қоғамда сол сияқты. Кез келген нәрсені бірінші адам өзінен іздеу керек та, проблеманы. Мен не істедім? Мен қандай іс-әрекеттерге бардым деген сияқты. Қазіргі уақытта мысалы қоғамда адамдар үйінде ұрлық жасамағанмен, баласына былай бір затты алып ұрлап көрсетпегенмен, ол өзі жасырын істеуі мүмкін да. Оны Алла Тағала бізге не ретінде, сабақ ретінде оны көрсетуі мүмкін. Яғни сенің істеп жатқан нәрсеңді мен балаң арқылы көрсетіп тұрмын дейді. Дүние айна сияқты дейді. Ғалымдар айтады, айна сияқты дейді. Айнаға күлсең күледі, жыласаң жылайды дейді. Сол сияқты аксамал дейді. Яғни әрбір амалдың шағылысы сізге тиеді. Міндетті түрде сізге шарапаты өтетіндігін айтқан. Яғни осындай көптеген әсерлері бар. Сондықтан біз өзіміз тәрбиелесек, одан кейін балаларымыз соны тәрбиені алатындығын. Одан кейін адал ас, жаңағы жақсы тамақ жеуге біз көңіл бөлуіміз керек.
яғни адал еңбекпен тауып тамақ жеуге көңіл бөліміз. Осы арқылы біз өзіміздің ұрпағымызды, отбасымызды ұрлықтан, жаман іс-әрекеттерден, жамандықтардан сақтай аламыз. Мысалы, сен бір жерде жұмыс істейсің, бір үлкен сол жердің дүние мүлкін біреулер ұрлап жатса, сен ол жерде қарап отырып, ала беріңдер, мен кешірім деп айта алмайсың да. Салихалыққа жатпайды, яғни тақуалыққа жатпайды. Сол сияқты қазынаның да, дүниенің, яғни халықтың малы, ол халықтың малы. Сенің малың емес, ақың емес сенің жеп алу. Саған рұқсат етіледі деген нәрсе жоқ. Сен өзіңнің үйіңдегі малыңды алып жесең, оны қолдансаң ешқандай проблема жоқ бұл жерде. Бірақ қазынаның малын жеуге болмайды. Біздің Хазрет Омар осы мәселеде өте үлгі. Жаңағы бір күні бір кісі келген кезде, ол кісіге келген кезде, яғни оған бір кісі келген кезде, ол шамды жаңағы өшіреді. Содан кейін жаңағы келесі шамды жағады. Сол кезде ол кісі сұрайды одан, бұл шамды не үшін өшірдің? Сонда айтады, мемлекеттің шамын мен өткен сенмен кездесіп жатырмын өзімнің жеке мәселемде. Сол себептен мемлекеттің шамын қолдануға рұқсат етілмейді дейді. Яғни өзімнің шамымды қолданып жатырмын дейді да. Сол кезде бұл кісі, яғни бізге мемлекеттің малын қалай қолдану керек, қашан ол дұрыс емес жолда қолданылған болып есептелінетінін бізге түсіндіруге тырысқан, дәріс беруге. Әрбір сахаба ол жұлдыз сияқты бізге үлгі өнеге болады. Сондықтан біз өзіміздің малымызды қолдануға, өзіміздің малымызды жұмсауға еріктіміз. Бірақ елдің, халықтың малын, жаңағы қоғамның малын біз рұқсат етілмейді. Оны, яғни біз оның жолын білуіміз керек. Себебі көп адамдар бұған мән бермейді. Қарапайым нәрсе сияқты да, халықта бір індет сияқты, дерт сияқты бәрі бір ақша тапқысы келіп, бір алғысы келіп, пайда тапқысы келіп, бала шағамның нәпақасы деп ойлап жатады да. Бірақ ол жерде біз білуіміз керек, ол жерде біздің ақымыз жоқ. Біздің ақымыз ол тағайындалған айлығымыз, одан басқа біздің ақымыз жоқ, яғни рұқсат етілмейді. Сырым, жаңағы имамның сөзі жүрекке қатты дейді. Мен мұндай деп ойламаппын. Баламның мұндай жолға түсіп, мен сияқты кім білген өстіп, ең ақырғы ұрлықшы болады деп. Өмірде әр нәрсе не істесең соны алдына шығады деген. Біз үкіметтің дүниесін аяйсың ба деп, левый-левый деп қалтаға басып жүре бердім. Ал баламның мына жақта не істеп атқанын мен шыны керек мүлдем ойламаппын. Енді түсініп отырмын. Аллама, кешіре гөр. Әке, кешірші мен. Иә, ағайын. Сонымен біздің бағдарламамызда аяқталуға жақын. Қазақта түйе ұрлағанда, түйме ұрлағанда ұры деген сөз бар. Баламыз бара жатқанның балтасын, келе жатқанның кетпенін қоймайтын баугеспе болса, құлазып қалатынымыз рас. Сырым, бұндай серьезный болмай қойшы. Негізі, сеніңіз бағдарламаның ондай емес еді ғой. Кешіріңіз, мен енді бір сабырлы салиқалы болсам деп отырмын. Сырым, мен ашу математика сыры светті өшіп семей. Светті өшірмеген жөн болады оператор мырза. Ал? Өстейді мені, мені құртқан осы операторлар деп айтпаңдар. Біз сабырлы салиқалы болайын деймін. Осылар әлде айтпай, жарайды, айтпайын енді, бір қызық әңгіме айтпайын. Баяғыда осы ұрыдыр дегеннен шығады, баяғыда бір бала алма ұрлап ұсталған ғой. Сөйтіп алма ұрлап ұсталған жерден сол алма ағашының егесі ұрсыпты. Ой, не деген тәрбиесіз баласың, қазір мен сені әкеңе апарсам, әкең сенің құлағыңды егесі болады ғой, құлағың жұлып алады, ұрсады, үйтеді, бүйтеді. Әкеңнен қорықпайсың ба деп ұрсыған ғой. Сөйтіп, ой, қорықпаймын, әкем маған ұрыспайды депті. Ойбай, неге ұрыспайды десе, әкем ағаштың басында отыр ғой, екеуміз бірге ұрлап жатырмыз ғой. Сол сияқты шындығында қазіргі көп ер азаматтарда әкеліктен гөрі қателік көп болып тұрған уақыт қой. Сондықтан сол қателікті жібермейік. Мүмкіндігінше бүгін енді ұрлық туралы бағдарлама болды. Сол баламызға қалай ұрлық жасамауды үйретеміз, өзіміз қалай үлгі боламыз, соны үйренген сияқтымыз. Ең бастысы осыны өмірде қолдануда білейік, қолдануды ұмытпайық.
тірлікте кімнің баға шайқалмайды, дұға қыл жаныңа жат қайтарнайды. Сұрамай керегіңді берген Алла, сұрасаң қолыңды бос қайтармайды. Алланың бұйырғанын орындасаңыз, өзіңіздің қалағаныңыз орындалады.